Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Петропавлда қатты жылдамдықпен келген Lexus көлігі екі бірдей қыз баланы қағып кетті. Оқыс оқиға бүгін таң сағат 4:30 кезінде қаладағы түнгі клубтардың бірінің алдында болған. Төтенше жағдай осы маңда орналасқан бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Түрлі дене жарақаттарын алған жәбірленушілер ауруханаға жеткізілді. Оларға операция жасалып, екеуі де қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша науқастардың жағдайы ауыр. Ал көлік жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Науқастардың бірі бізге есеңгіреген халде түсті. Қолдан келгеніміздің барлығын жасадық. Қазіргі таңда жағдай тұрақты, бірақ ауыр дәрежеде. Науқас есін жинады. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 2-ші бөлігіне қатысты іс қозғалды. Адамдарды қаққан жүргізуші анықталды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ақшта ойран салған Флоренс ауылынан 4 адам мерт болды. Оның бірі бұғанасы қатпаған бала. Жүрегі сыр берген әйелге де дәрігерлер дауылдың салдарынан дер кезінде жете алмай қалған. Үйінде жарық өшкен тағы бір тұрғын генераторды қоспақ болып тоққа түскен. Марқұмдар Ленуар аумағындағы Хамстед қаласынан табылды. Жалпы солтүстік және оңтүстік Каролина штаттарының бірнеше қаласында 80 мыңнан астам отбасы жарықсыз қалды. Аймақта теңіз арнасынан асып тасқын туындаған. Президент Дональд Трамп басқа аймақтардың да биліктерін Флоренс ауылына барынша дайын болуға шақырды. Израиль шекарасында басталған ұлы оралу маршы дүрбелең туғызып отыр. Израиль әскерлері бір күнде 3 палестин азаматын атып өлтірді. Қаза тапқандардың ішінде 11 жастағы бала бар. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, ұрыста жараланған 248 адамның 120-сы дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Ұлы оралу маршы басталғаннан бері жалпы 177 палестиналық қаза тауып, 19600-ден астам адам жараланған. Осы жолғы маршқа 13000 адам қатысқан екен. Жиналғандар әскерилерге жарылғыштар, тас пен шөлмектер лақтырды. Ал Израиль жағы Хамас лаңкестік ұйымының екі бекетіне шабуыл жасаған. Ұлыбританияда түрмедегі қатыгездікке наразы полицейлер ереуілге шықты. Бас көтерулер Манчестер, Бирмингем, Ноттингем, Ливерпуль және Лондон қалаларында өтті. Наразы топ абақтыда зорлық-зомбылықтың күшейіп бара жатқандығын айтып, ел үкіметінен сақшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуін талап етті. Түрме қарауылшыларының айтуынша, қылмыскерлерді бақылауда ұстау жылдан жылға қиындап барады. Наразылық шарасы 6 сағатқа созылды. Билікке базынасын жеткізгеннен кейін офицерлер өз жұмысына кірісті. Жалпы елдегі абақтылардың жағдайы нашар, оған бөлінетін қаражаттың қысқаруы және түрмеге жекеменшік компаниялардың қызмет көрсетуі себеп болған. Қазақстанда жыл сайын кедейлік шегі 60%-ке артады деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осындай мәлімдеме жасады. ЛС ақпараттық порталы жазған деректе осы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстанда күнкөріс деңгейінің өткен жылға қарағанда 16%-ке өскені ескерілмеген. Бүгін осыған қатысты барлық ақпаратты министрлік өз сайтында жариялады. 2017 жылдың 2-ші 90-ында кедейлік шегі 0,9% болған. Жыл басынан бері бұл көрсеткіш тағы 1%-ке төмендеген. Яғни жағдай тұрақты. Бүгін Алматыда халықаралық кинофестивальдің шымылдығы түрілді. Шара Алматы әкімдігінің бастамасымен қала күніне орай алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Дәл қазір бізбен әріптесім Гүлжан Көленқызы тікелей қосылды. Гүлжан, қайырлы кеш. Бұл кинофестивальдің ерекшелігі неде? Қайырлы кеш, Бауыржан. Халықаралық фестивальдің мақсаты Қазақстанның киноиндустриясына халықаралық жобаларды тарту. Сондай-ақ әсем қаламыз Алматының туристік мәртебесін арттыру. Дәстүрлі қызыл кілеммен басталған киномерекенің қонақтары қатарында француздық продюсер Пьер Спенглер, неміс актрисасы Настасья Кински, америкалық кинорежиссер Роберт Минков бар. Кинофестиваль режиссер Сергей Дворцевойдың «Айка» фильмімен ашылмақ. Айта кетейік, Канн кинофестивалінде осы картинада басты рөлді ойнаған қазақстандық актриса Самал Ислямова үздік әйел рөл аталымы бойынша марапатталған болатын. Кинофестивальде 10 кинотуынды сайысқа түскен отыр. Олар үздік режиссер, үздік актер, үздік актриса аталымдары бойынша марапатталады. Конкурстан тыс 21 фильм көрермен назарына ұсынылмақ. Айта кетейік, шарада отандық және шетелдік кино мамандардан құралған қазылар алқасына ресейлік
кинопродюсер Сергей Бодров төрағалық етеді. Ал кинофестиваль аясында көрсетілетін картиналарды кез күн бойы алматылық көрермен тегін тамашалай алады. Гүлжан, түсінікті, мына кинофестивальде қандай қазақстандық жаңа фильмдер көрсетіледі? Айта кету керек, кинофестиваль аясында киногерлердің отандық тұлпар ұлттық сыйлығы табыс етіледі. Сондай-ақ отандық режиссер Ахан Сатаевтың «Бизнесмендер» кинофильмінің тұсаукесері өтпек. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Бауыржан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет. Алматыдан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлжан Көленқызы. Ұлттық музейге сый тарту республикалық акциясы Алматы облысында жалғасты. Шара бұған дейін еліміздің 9 өңірінде ұйымдастырылған. Талдықорғандағы оқушылар сарайында өткен жиында жер жаннаты Жетісу жерінен шыққан белгілі тұлғалардың құнды жәдігерлері мен қолданған заттары музей қорына табыс етілді. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. 2015 жылдың наурыз айында басталған ұлттық музейге сый тарту республикалық акциясының аясында жалпы саны 3000-нан астам экспонат жиналды. Олардың арасында тарихта бір әнімен аты қалған Мәриям Жагорқызының айнасы, қазақ музыкасының сайыпқыраны Нұрғиса Тілендиевтің өз қолымен жазған партитурасы, қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың күй сандығы, Өзбекәлі Жәнібековтің қайшысы сияқты құнды жәдігерлер бар. Ал Алматы облысы бойынша 200-ден астам экспонат жиналды. Міне, мынау Хан Тәңірінің баурайынан түлеп ұшқан мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың костюмі болса, мына жерге Қазақтың біртуар перзенті, мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың көзі тірісінде пайдаланған заттары қойылған. Ал мына жерден Қазақ поэзиясының өсіп өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан Үмбетәлі Кәрібаев, Есенқұл Жақыпбеков және Әнуар Әлімжановтай ақындарымыздың домбырасын көруге болады. Талдықорғанда өткен шараға Есенқұл Жақыпбековтің жан-жары Меңсұлу Нағашбекова арнайы келіп, ақынның көзі тірісінде шыққан екі кітабымен кейін жарық көрген жинағын табыстады. Өз қайтыс болғаннан кейін шыққан тағы бір кітабын өткіздім. Өзінің қолданып жүрген аш киімімен қол сағатын өткіздім осы музейге. Өте қуаныштымын. Мәңгілік есте қалсын деген оймен өткіздім. Қасиетті жеті су жері, жер жәннаты қымбат. Бұл жерде біздің ұлтымызға, алты алашқа қызмет қылған ардақты азаматтар бар. Жырдың сүлейі, Жыралы Жамбыл, Кенен Назарбаев, Нұрғиса Тілендиев, саз әлемінің құдайы Тәңірі, Мұқан Төлебаев, қайсы бірін айтып тосасың. Мінекей біздің акциямыз басталғалы бері солардың ұрпақтары, солардың қалған көз дүниелерін тапсырып жатыр. Оқушылар сарайындағы шағын көрмеге Әбілхан Қастеевтің сурет салу барысында қолданған қолшатыры мен кенеп тартуға арналған құралы, әнші Дәнеш Рақышевтің сағаты, Тұманбай Молдағалиевтің шапаны қойылыпты. Жыралыбы Жамбылдың мерейтойына арнап жасалған құмыра да осында тұр. Енді бұл заттардың барлығы Қазақстан Республикасы ұлттық музейінің қорында сақталады. Қазір ондағы жәдігерлердің саны 213 мыңға жетіп қалды. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24. Жаңа маусымда Хабар арнасының көрерменге ұсынар тағы бір жаңалық бар. Осы демалыс күндері Хабардың эфирінде «Таңға жайып әлем атты ғылыми деректі фильмдердің циклы жарық көреді». Назарбаев университетінің студенттері деректі фильмдер топтамасының алдын ала көрсетілімін тамашалады. Атақты режиссер Даррен Ароновскийдің туындысы бұған дейін ешбір отандық арнада көрсетілген емес. Фильмнің жүргізушісі көпке танымал актер Уилл Смит. Деректі сериалдың мазмұнына қысқаша тоқталайық. Жобаның әр санында жер планетасының біз білмейтін құпиялары ашылып, қазіргі ғалымдардың соңғы ғылыми жаңалықтары жөнінде баяндалады. 12 сериалы фильм қазақ тілді көрермен үшін тың ақпарат пен сапалы бейне кадрлар ұсынады. Деректі фильмдер топтамасы мұнымен анық аяқталмайды. Жуырда Хабар арнасынан «Жаратылыс», «Адамзат тарихына саяхат» және «Марс» атты туындылардың көрсетілімі болады. Бұл деректі фильмдер қазақ тілінде сапасы жоғары контентті көретін, сондай контентті іздейтін көрермендерге қызық болады деп ойлаймыз. Өйткені басқа арналарда интернетте ондай контент аз. Сондықтан біз National Geographic және басқа да атақты кинокомпаниялармен бірігіп, сол контентті іздеуге атсалыстық, сол контентті іздеуге көп уақыт бөлдік.
Мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар арасында 4 ай бойы өткен доп додасы өз мәресіне жетті. Шағын футболдан ұйымдастырылған сайысқа 600-ден астам әуесқой ойыншы қатысты. Жиын саны 20 команда өз ара мықтын анықтады. Олардың арасында президент әкімшілігі, парламент, Нұр Отан партиясы мен бірнеше министрліктің құрамалары бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шара мемлекеттік орган қызметкерлері арасындағы байланысты нығайтуға зор септігін тигізеді. Болашақта осындай жарысты спорттың басқа да түрлерінен өткізу жоспарланып отыр. Өте қажетті, өте керек, өте пайдалы іс-шара болды. Біріншіден бұл жерде біз салауат өмір салтын насихаттап отырмыз. Одан кейін дені сау ұрпақты бағана тәрбиелеп отқан жайымыз бар. Одан кейін екінші мәселе бұл жерде біз мемлекеттік органдардың арасында өзара іс-әрекеттесу, байланысу, мынау қызметтен тыс уақытта өздерімен бағанаға спорттық деңгейде достасу. Астанада жасөспірімдер арасында олимпиадалық үміт жарысы өтіп жатыр. Шара биыл екінші рет ұйымдастырылды. Оған қатысуға 5 пен 6 жас аралығындағы 150-ге жоқ бүлдіршін өтініш білдірген. Жасқа қатысу үшін 4 талап қойылды. Олар мектепке дейінгі мекеменің рұқсаты, спорттық киімі және баланың медициналық анықтамасы. Сондай-ақ жарысқа қатысу туралы өтініші. Өзінің жігерлі, жеңіске деген жігерлігімен қарым қабілетін көрсете білген жас бүлдіршіндеріміз біздің орталықтың және демеушілердің атынан мадақтамамен, одан кейін медальдармен, түрлі сертификаттармен және де бағалы сыйлықтармен көтермеленді. Әзірге айтарымыз осы, алдағы сағаттарда қайтадан жүздескенше.